20-шы шағын ауданда орналасқан мұна азық-түлік дүкені 22 жыл бұрын ашылған. Лариса Хизболина бұрын анасы тұрған пәтерге жөндеу жұмысын жүргізіп, одан дүкен жасаған. Кәсіпкер сауда орнының ішіне ғана қаржы құймай, маңайында көркейтуге айтарлықтай үлес қосып жатыр. Проходит теплотрасса, который заходит в дом центральное отопление. Дүкеннің алды мемлекет меншігіне жатады. Күрделі жөндеу жүргізе алмаймын. Үйге кіретін жылу трассасы да жақын орналасқан. Сондықтан бұл жерде артық еш нәрсе жасауға құқығымыз жоқ. Дүкен алды толған гүлдер, өсімдіктерді сан алуандығы көздің жауын алады. Лариса Хизболина, тұрғындар бізге азық түлік алу үшін ғана емес, сүйіспеншілікпен өсірілген жасыл жеректі қызықтау үшін келеді дейді. Гүлдерді өзі баптаса, ауланың тазалығына сапырушы жауапты. Каждое утро проводит уборку. Сапырушы күн сайын келіп аумақты тазартады. Қыс мезгілінде оның жұмысы көбейеді. Дүкеннің алдын адамдар тайып кетпесін деп қар мен мұздан тазалайды. Бір күнде дүкенге 20-ға жуық адам келеді. Жиі-жиі кетіп тұрамыз магазинге деген. Солай. Құлпырып тұрады деген. Мне очень нравится к ним приходить, очень сильно смотреть на эти цветы. Дүкен иесі нысан қасбетін жаңартуды жоспарлап отыр. Гүлден Сембаева, Шерняз Иманов, МТРК.